Осы қыздарға еліктейді дейміз. Шынында да қазір өздеріңіз сұрақ қоя аласыздар. Кешу тобын ортаға шақырайық. Қыздар келіңдер, төрлетіңдер. Сәлеметсіңдер ме? Қал жағдайларың қалай? Міне жастық Айнұр біз айтқан. Төрлетіңдер, келіңдер. Қараш міне. Осы жерде отырған үлкендер үндемей қойса болады. Жай ғана қызықтан қарап. Қош келіңдер. Жұлдыз, Сарақ, Бота, көңіл күйлерің? Кірпік, қас? Өзіміздікі. Қайсыңнан бастаймын? Жұлдыз? Осы Қасында не өзім қоғасына қалым? Иә. Боясың? Өзімдікі бояйым. Қазіргі дамыған заманда тек қана татуажға мән бермей, қазір мейкап студияларын өздерінің көптеген қас салуға арналған кисточкаларынан бастап теңдерді көп әр қасқа, мысал орыс қыздарына да олардың бәрі бар, иә? Бәрі бояумен ғана, иә? Қыздар ешқандай тату ештеңе жоқ. Бояумен, оны боясың және өшіресің. Мына көзің үстіндегі сызықты да ештеңе, иә? Подводка. Ол да өздерінің қалам, иә? Қалам, иә? Яғни тату емес. Құрметті көрермен, сұрақтарыңызды жарнамадан кейін қоя аласыздар, алыстамаңыздар. Хабарымызды жалғастырамыз, құрметті көрермендер. Хоббит фильмі жарыққа шыққан соң, Элифтің құлағын иемденгісі келетіндер артқан. $2000 артық ақшаңыз болса, құлақ дайын деген сөз. Тәніне көңіл толмайтындар қыпша бел атану үшін шамамен 1.200.000 теңге төлейді. Денедегі 2 қабырғаны алып тастаса, құмырсқа бел атану қиын емес екен. Азияда бетінен шұңқыры барлар сұлу аталады. Сұлулықты сатып алу үшін тағы да шамамен 720.000 теңге қажет. Аяғы қысқа болып туылғандар түңілмесе болады. Аяққа сүйек қосу ең қиын операция. Бұған баратындар сәйкесінше шамамен 240.000-нан жоғары ақша төлейді екен. Ал биік өкшеден аяқ ауырса, мұның да шешімі бар. Дәрігерлер жарты жылға еккен сұйықтық жұмсақ күйгеніп, аяқты жансыз етеді. Бұл қазір сұранысқа ие процедура екен. Міне қарап отырсақ, барлығының бағасын анық айтып отырмыз. Кемі 240.000 теңге екен. Қыздар, сіздерге еш қатысы жоқ. Ал барлығы табиғи, барлығы қазір жастық, иә? Айнұр айтып отырмыз. Уақыт өтеді, 30-40-қа келгенде пластикалық хирургияға көзқарастарың қалай? Біздің енді біз үшін сұлулықтың символы ол Баян Мақсатқызы. Ол кісі мына суреттердің арасында жүр екен, иә, көрдік. Аға не айтты? Аға есіңізге түсіріңізші, Баян Мақсатқызы туралы не айттыңыз сіз? Айтып көріңізші, біз естімей қалдық, біз бірақ студияда. Иә, мына жердегі қыртысты кішкене деген сияқты мына суретке қарап. Иә. Айтты ғой енді, мен оны қайталай салайын. Мұрны мен иегінде қыртысты? Да, кетірген сияқты. Кетірген сияқты. Біз бұл Баян Мақсатқызына 100% кепілдік береміз, өйткені бұл кісі әлі уақытқа дейін жай ғана татуаждың өзін істетпеген, сондықтан бұл кісіде ешқандай операциялық жасандылық, пластикалық операция жоқ. Жақсы, Баян Мақсатқызы оның өзінің тұқым қуалаушылығы, жас көрінетін басқа да бір өзінің күтіміне байланысты. Өмір басқа ғой, мен енді өздеріңе сұрақ қойып отырмын. Яғни пластикалық хирургияға 40 жастарына сендер Баян Мақсатқызы сияқты болмауларың мүмкін. Ол бәрібірдей Баян бола алмайды ғой, дұрыс қой. Сол себептен мысалы көзқарастарың, жасатуды сендер әбестік деп санамайсыңдар ма? Қандай да бір тартқызу? Мүмкін уақыты келе, егер осындай көп елдер теледидардың ар жағында бізді ел көріп отқан уақытта біз 40 жасымызда ата-анамыз сол уақытта әрине уақыты келе әжім пайда болады, бірақ оны өз қолымызбен ішкі тамақтану арқылы дұрыстауға әрине тырысамыз, бірақ егер керек болып тұрса подтяжка лица деймін ме, сондай мүмкін жасармыз. Мен өз басым қолдамаймын. Өз басым ондай қолдамаймын. Осы жалпы кез келген қыздармен осы. Мен өз көп араласам, енді әлеуметтік желі бар, көп кездесулерге шақырады, колледждерге шақырады да, студенттермен таң қалатыным. Ешқандай қыз маған өмірімде де
мысалы маған айтады, сіздің жас көрінуіңіздің себебі неде, болмаса сіздің осылай дене бітіміңізді сақтауыңыздың сыры неде деген сияқты сұрақ көп келеді. Қазір маған осы әлеуметтік желі ерніңізге істеттіңіз ба, қасыңызға беттіңіз, тек сондай, бірде бір қыз, мысалы осы жас қыздар, өсіп келе жатқан жеткіншек қыздардың мен қалай сөз байлығымды байытсам болады, мен кейін ата анам ғой, мен балама қалай тәрбие берсем болады, мен қандай ізденіп оқуым керек деген сұрақ қоймайды да. Сонда адамзаттың бір сана сезімінің кішкене бір құлдырау заманы да қазір сондай. Тек қана бір жасандылыққа дұрыс жеткізе алмағандықтан айтып. Қыздар мысалы жалпы айтамын, жалпы кез келген тек қана адамзатты қызықтыратын әдемілік, сұлулық қана сияқты да. Қазақ айтады ғой, қызда қылық болмаса құр шырайдан не пайда дейді. Оның тіл байлығы ұрып тұрмаса, ол деген кез келген сұлулық деген не? Ол бүгін сен әдемі болып келіп отырдың мына ортаға. Бір күн, екі күн отырасың, үшінші күн сен лақтырады да. Айнұр екеуміз қартайын дедік қой деп қоя бер. Бұл енді біздің заман өткеннен кейін мүмкін біз бір қызғанышпен қарайтын шығармыз. Қалай ойлайсың? Жоқ, енді ол қызғанатын түрде жоқ деп ойлаймын енді. Біздің кездегі сұлулық басқа. Жалпы білімділік, сауаттылық деген ол ешқашан модадан шықпайтын дүние ғой. Өйткені болашақ аналар ол міндетті түрде сауатты, білімді болу керек. Оның тіл байлығы, оның өз-өзін ұстау мәдениеті бәрі өзінің сұлулығына сай болып тұру керек та. Қуыршақ қыздар дейміз ғой, беті ғана әдемі болып, ол жаңа айтқандай ғой, оның бәрі уақытша деп ойлаймын. Енді жаңағы операцияға келетін болсақ, мысалы үшін аяйсың кейбір қыздар, құлағы тым қалқан болады, мысалы үшін мұрнында сүйектері бар қыздарды көп білемін да, енді шындығында да аяйсың. Негізі біздің мұсылман дінінде де сондай бір пайғамбарымыздан келіп сұраған, мұрны жоқ кісі, мен мұрным жоқ деген кезде мұрныңды салып ал онда деп, сонда пайғамбардың рұқсат берген сондай хадисім бар. Яғни рұқсат етілген сондай болса. Ал енді өзі әп-әдемі тұрды тартқылап, оны бұзып қайта-қайта кесіп жамай беру енді ол. Бірақ әр заманда менің ойымша адам баласы әдемілікке құмар болатын. Ол бұрынғы заманнан бастап қазіргі уақытқа дейін ол әлі бар. Қазір біз интернетқа көп мән бергендіктен интернетте кілең әдемі қыздардың суреттері болады. Ол рас, көп жас қыздар, көп енді ғана өсіп келе жатқан қыздар көбінесе соған еліктеп, мен де сондай болғым келеді деген ойда болады. Сендерге еліктейді ғой, шыны керек, жас қыздар еліктейді. Сондықтан сендердің, енді Айнұр ханымның айтып отырғаны, дұрыс жүріп, дұрыс тұрғандардың үлгі өнеге, сендердің арттарынан келе жатқан, қыздарға. Сендер, аға, қыздарымызға бір қарап айтыңызшы, мысалы, қазір жастар 18-20 мен 20 аралығында. Дұрыс қой, бұл біздің қыздарымызға ешқандай операция келесі жоқ. Бәрі сайма-сай, әп-әдемі, ешқандай әжім жоқ. Операцияны қай уақытта жасайды? Операцияны істейді, егерде бір жас келіп, мысалы, бір жұмыс орнында істейтін әйел адам болса, қабағы түсіп тұрады. Мына иегінің еті түсіп тұрады. Беті әжім-әжім. Әрине, егерде ол неге істетсіз бе? Егерде жаңағыдай ешқандай зиянсыз болатын болса, оны істейді де, істеп те жатады. Мұқтаждық болған жағдайда ғана. 30 жастан жоғары. Қыздар, алғашқы процент 40-тан. Қыздар дайын 30-дан жоғары. Сұлулық салондар дамыған ғой, неше түрлі маска жасауға болады, массаждар жасауға болады. Бұрын 20-да крем жақса ұрсатын бізге, қазір 20-да емес, 15-тен жаға бастау керек екен, енді түсініп отырмыз. Қазір 6 жастағы қыздар жағамыз ғой, барлығын күтіп, бет күтіміне байланысты. Себебі біздің жұмысымыз теледидармен байланысты болғандықтан, елдің көзінде жүргендіктен біз әдемі болуға тырысамыз. Соның себебінен біз бетімізге бірталай маскалар жасаймыз. Себебі өз жасымызға ұқсас болып, және де осы сұлулықты ұзақ сақтап қалу үшін әрекет жасап, дұрыс, оның барлығын біз қолдаймыз. Айта қойса. Айта кететін жайт, көбінесе интернет желісін айтады. Неге қыздар қатты боянады, неге бұлай боянады деп айтып жатады. Ал жауап беріңіздер. Ол экранға шыққаннан кейін ол бояуды талап етіп тұрады. Егер ол боянбай шықса, қаншадан өзінің табиғи сұлуы болса да, ол экран өзінің түрін сұп-сұр етіп көрсетіп тұрады. Ол шындық, экран екі өлшемге үлкен көрсететін ол бір, және де көзіңді коррекция белгілі бір дүние жасамаса, ол онша емес көрінетін ол тағы да екі. Қыздар, келісеміз, ән сұраймыз. Әнекей? Көрген адам танған естен, қыздарақтанбыз, кең далада жайнап өскен қызғалдақтарымыз. Биіктерге құштармыз, көкке самғар құстармыз. Қиялында жігіттердің жан шуағымыз, сенімменен үміттердің шамшырағымыз. Биіктерге құштармыз, көкке самғар құстармыз.
бұл біз қазақтың қыздары, қазақтың қыздары. Бұл біз қазақтың қыздары, қазақтың қыздары. Қазақ қыздары бірге, мән қосып сән қосып.